Балыңды төмендетіп тастайтын қазылар да бар. Мен осы жерде бір шындықты айтайын. О, ең басты шындық. Папамның машинасында жылап жатқан деп сөйлейді. Мен шыққан адамды өлтірем. Ораза алу мықты кім болса да орынсыз. Айтыстың соңында бытшы қазылар мен халықтың арасындағы баклашка лақтыру. Апшичаның жатақхана коматасы жатқан жерге деген қаз. Карте мына жермен жасайтын ұлдар бар. Сақ еткізім болмағаннан кейін жалпы талқ қалды. Бір неменінде 100 орын күйдіріп кеткен. Жоқ, одан кейін ешкім дұрғам жоқ. Сол мен мына бір саусағым станокқа түсіп жоқ қой. Звоноктар көп болды ма? Ассалаумағалейкум, YouTube көрермендер, айтыс жанкүйерлері, айтыс страйктың келесі маусымы қашан басталады деп сіздер сұрадыңыздар. Біздер міне халық қаласа хан түйесін сояды деп айтыс страйктың кезекті маусымын бастадық. Бүгін бізде қонақта айтыста өзіндік қолтаңбасын қалдырған, айтыстың солақайы атанған жыршы, термеші, айтыскер, ақын, журналист Серік Құсанбаев ағамыз. Аға, қош келдіңіз. Сізді көргеніме қуаныштымын. Жалпы айтыс страйкті көріп тұрасыз ба? Әріптестеріңіздің бұған дейін берген сұхбатын көрдіңіз ба? Көрдім бір екеуін. Мұхамметжан мен, Мелс пен, Шорабек Айдаров пен осы өтірік айтпай қойын, осы үшеуін көрдім. Енді сұрап жатқан себебім, кейде ақындар сұхбат біткеннен кейін кезінде өздері айтып кеткен шумақтарды талқылаймыз ғой біз енді. Ол шумаққа қазіргі көзқарасы қалай екен, ойынан айнық қалған жоқ па, ол шумақты айтуға не нәрсе себепкер болды деп. Кейде ақындар өзінің кезінде тарихта айтып кеткен сөздерінен өздері қашып жататын сәттер болады. Сізде ондай жоқ шығар деп ойлаймын. Білмеймін. Адам аузынан шыққан сөзге жауап беру керек. Маған сіз 20 жасында айтса да, 50 жасында айтса да, 60 жасында айтса да. Заман өзгеріп, мысалы үшін, білмеймін, қазір көп қой ондайлар. Әрине. Яғни 86 жылда жастарды жаңағы күстәнәләп, алқаштар, бұлар әбден. Нашақор. Нашақорлар, көшеде хулигандар деп жазған ағаларымыз да ортамызда жүр ба? Иә, иә. Оны қазір саусақпен түртіп көрсетіп деп айтсаң ренжиді олар өздері. Қазір солар басқаша сайрайды. Тіпті ол желтоқсанды қоя тұрып кеше Назарбаевты құдай санап, пайғамбар көріп, осы күн көсем деп жүргендер қазір керісінше әңгіме айтып жатыр. Тапшырғысыз егер отыр дейсіз ғой. Иә. Сондықтан мен ойлаймын, адам өзі кішкене ойланып сөйлеу керек. Тіпті ол айтыс болсын, болмасын. Ертең сол сөзге, сөзіне жауап беру керек. Егер білместікпен айтып, артынан мен осы сөзді артық айтып болған екем, осы сөзімізді кешірім сұрайым деп жатса, онда әңгіме басқа. Түсіндім. Жалпы біздің айтыс страйктің негізгі мақсаты бұл енді біреудің мінін қазу, я болмаса аға буын ақындарды күстәналау емес. Сіздер аға буын болғаннан кейін біз тіпті сіздерге немере шөбере буын айтыскер ақындар болғандықтан сіздер жайлы аңыздарды көп естіп өстік. Ақиқаты қайсы, аңызы қайсы, осындай оқиға болған рас па, өтірік па деген нәрселерді өз ауыздарыңыздан естіп, соны тарихқа қалдырғымыз келеді. Сол мақсатпен бүгін сізді арнайы шақырып отырмыз. Сондықтан айтыс страйктің алғаш сауалдарын бастайық аға. Жалпы 1988 жылы Павлодар облысының құрылғанына, жаңылыспасам 50 жыл ма? 50 жыл толуына орай жыршы термешілердің ақындар айтысын бір байқау өтіпті. Сіз сол байқауға термеші жыршы ретінде барған екенсіз. Сөйтіп айтыскер ақындарды көріп, айтысқа аңсарыңыз алып, айтысқа жалпы солай келген екенсіз. Сонда бұған дейін сіз сұрып салмақ қабілетіңіздің бар жоғын анықтайтын мүмкіндіктер болмады ма? Енді студенттер айтысы, оқушылар айтысы деген сияқты ақындар айтып жатады ғой. Айтыс қарамайтынмын мен. Осы қызықты көрмейсің бе? Айтысқа қарамайтын. Мен 84 жылы әскерден келген кезде осы әсел қалған апайларымыз, қонысбай ағаларымыз, тәушен апаларымыз, Манап Көкен, Көкен Шәкеев секілді үлкен аға буын айтыскер ақындардың дүркіреп командалық бір айтыстар болып жатты. Соны менің маңайымда жүрген сол студент болып кеттік қой келесі асымен. Сол кезде кейбір жаңағы қазақ ауданынан шыққан жігіттер, қыздар кешке жақын сол айтыс болайын деп отыр екен, айтыс көрейік деген секілді. Мен сонда айтысқа қызықпаппын. Оның себебі мен спортқа жақын болдым да. Темір көтересің, гантель, гір көтеріп жүрген,
Ага, грушлар согуп, өзүмчө жана бир башка бир әлемде жүргөн адамбыз го. Сонтон ого көп кызыккам жокмун. Сол жаңагы аяк астынан айтыска келдим. Сонда ана термешлер конкурста жеңип чыккан ар аудандан, ар аудан болгондо эн көбү Орус аудандан о жакта жок термеш. Сол бир 4-5 аудан бар, Актогай, Баянаул, Экибастуз деген секилди, Май ауданы, Левяж ауданы деген казакы аудандар. Солардан келген термешлер жаңа айтыстын арасында термелерин орындайт. Сол термеши болуп келип, кешке жакын осында конок үйдө домбыра чертип отурсам, бир жаш шамасы өзүм секилди бир арыктау кара жигит келип, акырын басып отур, там танысып отур, көкчө тоодо мин деди. Деп коём мен. Биз ол да термеш, мен энди өзүм терме айтып жүргөндөн кийин бул да термеш чыгар деп ойлойм го. Түйөнү тааныган жапырак деген секилди. Содан домбырамды алып чертип көргө болом деп чертти. Солакай домбыра го мен. Ол ары бурап, бери бурап домбырамды жам. Мына домбыраңдын кулагы не, мына кандай бурау дейт те, мен айтым бул солакай, ой сүйтүп айтпайсыңбы? Айтпесе мен де өзүм әжептәуір домбырасы сезініп жүршім. Мына домбырамды болып. Содан отырып, мен де бір терме айтады екен деп ана жерде отырып, майтафонды алып келген майтафонды. Жақсы термелер айтылса, запись жазып, ертең өзім жаттап, өзімнің репертуарымды байытам деп. Сүйтіп едім, анау домбыраны алып алды, әлі жерді болды. Таусылып бітпейді де, жаңа шертіп отыр, шертіп бір уақытта деп. Мынау айтама деп ана майтафонды тоқтатып қоям ба деп бір ойлаймын. Бір уақытта иә, біресе көзін жұмып алып, шертеді бірдеме жаңағы, бір уақытта селкілдеп кетеді жаңағы. Сол сөйтсем ол толғанып отыр екен. Өлеңді шабыт шақырып отыр екен. Оны енді білмеймін, оны айтыскер ақыннан басқа адамдар түсінуі кішкене, түсінсе де жаңағы 100% түсіне алмайды. Ол суырып салма ақын мысалы адам, мысалы айтыскердің де өзі жартысы қазір суырып салмада, жартысы былай болып кетті ғой. Заман өзгеріп бара жатыр ғой. Содан мен әншімін, термешімін дедім ғой. Содан айтты, о білесің әнші қандай, ақын қандай, білесің дұшпан қандай, жақын қандай деп бір сұрақ домбыраны қағып отырып. Бірден домбыраңның күмбірлеген әсем даусы келгел деп мен осында шақырғандай ай деп. Құдайберлі ағамыз мақамы ғой. Иә, сол Құдай Көкен Шәкеевтің мақамы бұл. Мен ойлап қоямын, мына терме мені біздің айтып жүрген термеміз басқа ғой мысалы үшін, жақсы жаман бірдеме деп айтамыз мысалы үшін, жақсы мен жақсы дос болсаң. Содан таң қалдыңыз. Таң қалып, мына не білеймін, мынау не деп қоямын ғой өзіме өзім. Сосын тағы тыңдай түсейін деп, содан мен мына бір саусағым станокқа түсіп жоқ қой. Енді ол кезде кішкене 25 жасар жігіт. Бұл жұмыста жүріп кетті ма? Иә, жұмыста жүргенде жаңағы станокқа неме сап жатқан, фрезерный станоктың немесін сап жатқанбыз ғой. Сол кезде анау станок, ескі станок ана арасына темірдің ұнтағы түсіп кетіп от алып кеткен ғой жаңағы, қиып түскен. Содан мен енді ол кезде енді бойым менде сондай биік болмаса да кішкене жаңағы денеміз бар, футболкамен отырғанмын ғой, темір көтереміз күнде күнде деген секілді. Сол маған айтады, осындай өзің балуанға ұқсайсың, бір саусағың жоқ, сен өзі шолақтың қалған көзіндейсің. Бірдеме бірдеме шолақ деген кім деп қоямын ғой. Сөйтсем балуан шолақ екен. Мен енді ол кезде әдебиетке көп, шынымды айтамын, мен білмеймін бұл көп. Оны сұрыптап айтып отыр дейсің. Иә, оны ой жіберді бір 10 шақты шумақты. Таңғалдыңыз. Таңғалдым. Ой жаңағы мен Көкен Шәкеев деген халық ақынының шәкірті Құдайберлі Мырзабек деген болдым. Деп екеуміз бір шай іштік қой деймін, әйтеуір білмеймін. Құдайберлі кеткеннен кейін мен өзім қатты ойға қалдым. Мынандай да өнер болады екен ғой. Мен бұрын анау айтыстарға қарамай жүргенмін, айтыс деген мына не деген ғажап өнер, өзің керек нәрсеңді өлең қып ала қоясың жаңағы. Содан жаңағы түні бойы өзім ұйықтап, түсімде жаңағы Құдайберлі құсап өлең шығарып отырып, содан ертеңінде қасымда жатқан жігіт қонақ үйде бөлмеде, мен киінгем жоқ, соңына таман дегеннен кейін артынан келіп киінем ғой деп, ұлттық киімді киімей костюм шалбармен шығып кеткенмін ғой зал жаққа барып, зал жақтағылар. Енді кеп уақытым таяған кезде әйтеуір домбырамды алып шыққанмын қалай екен. Енді кеп киімімді киейін десем ана есікті бекітіп кетіп қалыпты да. Жүгіріп әлгі жерде Құдайберлі жүр, Құдайберлі сен менің ана костюм шалбарымды кие тұршы, мен сенің алдағы ұлттық киімімді киіп шығайын сахнаға, қазір терме айтушы едім деп.
Жарайт деп экемиз әлесімдіз. Мына жақтағы әртістердің киінетін бөлмесіне барып, бөлі киініп, Құдайберлінің жаңағы киімімен термемді айтып шықтым. Енді қызықты қара, айтыс пашти бітті. Зал лық толы ана, трактор жасаушылардың сарайы дейді, 1000 адамға жуық адам сияды ғой. Көкен Шәкеев бастаған бір топ жүри отыр. Сол жердің жергілікті қаламгер, ақын жазушылар Мүбәрәк Жаманбалиев, Айтжан Бәделқан деген, Жүрсін Бәтен деген үлкен-үлкен ағаларымыз. Сол жерде зиялы қауым. Содан жағы бір екі Павлодардың ақынына қарсылас келмей қапты. Содан біреу шықты, менің қарсыласым келмей қалды. Әлі есімде сол өлеңі. Жырыммен өз-өзімді демеп бағам. Айтысқа келмей қалды керекті адам. Ел жұртым бата беріп аттандырған. Енді мен ел жұртыма не деп барам деген секілді. Сонда таң ана, мен сонда кешеден бері ана айтыс деген нәрсенің, импровизация деген нәрсенің кішкене оқып, ойбай мынау керемет қой, залда отырып кәдімгідей қол соғып отырмын ғой жаңа ана. Сөйтеді. Тағы да бірнеше ол кішкене жаңағы лирикалық ақын болатын өзі. Атымтай деген жігіт болатын өзі. Негізі Шымкенттікі, сол жақта затехник па бірдеңе осы жерде. Домбыранды жақсы шертетін. Әгінде елдің немесіне тиетін, жанын жаңағы дірілдетіп жіберетін секілді сондай өлеңдер айды. Бірдеме, бірде бұл сөзіме біреу сенбес пе еді, сенер ме еді. Иә, бірдеме келгенсіз келсе мүмкін жеңіліп, мүмкін жеңермеді. Шіркінай Сәкен ағам болса егер, Ақмоладан келмей алған ғой ақында. Шіркінай Сәкен ағам болса егер, Ақмоладан бір топ ақын келер ме еді деп жаңағы. Әгі жерде ой қош қалық түркіретіп қолса ол кетті. Одан кейін тағы да бір сол Павлодардың ақыны қарсыласы келмей қалған деп тағы да бір ақын шығарды. Ол Мұхаммеди Ахметтен кейін біздің менің өзімнің ұстазым болып кетті. Сол кездегі ақындардың Павлодардағы басын қосқан мықты азамат еді. Қазір Астанада жүрек дәрігері, доктор, профессор. Ол шықты да дырылдады жаңағы айтып келіп, ал Көкен аға бата беріңіз бізге деп. Мына Керекудің ақындары, жас ақындар шығып жатыр, соған бата беріңіз деп. Көкен аға той басталған күні басында шығып арнауын айтқан. Беретін батасын берген. Беретін батасын берген. Енді ол кісіде шын айтқан заготовка да жоқ былай айтқанда қазіргі. А бірақ ол кісі өзі соғыс неменесі ғой, мүгедегі, таяқпен жүреді. Оны сахнаға анау жақтан отырып, дәл бірінші рет дедіміз, анау ортада жүрей. Үлкен зал, анадан келгенше, сахнаға шыққанша талай уақыт өтеді. Оның үстіне ол кісі қозғала қоймады енді. Айтып кетті ғой, батасын да берген бірінші күні тойдың. Мына екінші күні аяқталып келе жатқан. Құдайберлі екеуміз қатар отырдық, Құдайберлі менің костюм шалбарыммен, мен оның ана ұлттық киімімен. Домбырасы бар Құдайберлінің қолында, Көкеннің қара домбырасы ғой деймін. Ай, мен мынаған басып айтпасам болмайды деп ұшып тұрып та жаңағы сахнаға беттеді. Сол кезде Мұхаммеди ағам бүйтіп бір қарап қалды да осындай, мен Көкен ағамнан бата сұрап тұрсам Құдайберлі бата беруге жарап қалған ба деген секілді жаңағы бір іліп өтті. Содан Құдайберлі келді. Әгі жерде орындық қойып екеуіне кәдімгідей айтыс басталды ғой. Табиғи айтыс жаңа. Әгі жерде Құдайберлі қатты кеткен жоқ, бірақ әгіндей осындай деп. Сонда Құдайберлінің айтқандарында да сөз бар. Ол жаңа кеше берді ғой бата анамно деген жоқ. Кешегі Иса шыққан, кешегі Баймұрат, Нұрлыбек Баймұрат шыққан, Жаяу Мұса шыққан, Естай шыққан, атақты алты ақынның ұрпағы біреудің батасына зар меді деген секілді әңгіме айтты. Сол секілді сол. Сонда да бір 15-20 минуттай айтыс болды ау деймін сол жерде. Табиғи кешегі айтыстың бәрі былайғы бір бөлек болып қалды да. Осының бәрі әсер еткен болып тұр ғой сізге. Әсер етті, қатты әсер етті. Шалды дейді ғой жаңағы. Содан мен екі осыдан. Одан кейін біткеннен кейін айтыстан кейін студенттер бәрі жүгіріп Құдайберліге баспай келе берді. Ат мінгізді, шапан жапты. Сахна толған кісі, елдің бәрі Құдайберліден барып автограф алып жатыр. Фотоға түсіп жатыр бірге. Сол кезде мен ол сырттан байқап тұрып, ей Алла тағала, осындай да өнер болады екен, керемет. Осындай ақын болсаң, елдің сөзін сөйлеп, осындай жаңағы елдің құрметіне бөленетін ақын болсам ғой шіркін, арманым жоқ деген бір арман пайда болды. Жаңағы бір арман пайда болды да, арман жаңағы.
Sonra sol iki basudan ağa söz önüyor, dert benden de gizekildi o. Termesi olup karıp, ağın kop kaydınız. İyi. Sonra 88 yılın küzünde aytısta jaz boyu dayındalıp özüm. Oturgan yerde, jumusta jürsem de. Maşıktan jatsam. Mersi ağa avtobustun içinde gel jatsam da, körgönler senin bärin bir şuma bölün. Endi o kelsin, kelmesin o. Alkaşkı dayındalıp adam da sonday boğadı o. Sol salmada. Bunu giydi artık kop ötet, kedi jitpe kadar. Сол мен сүйтип айтып келдик. Кишиге созулуп кетсе айтып берем. Жок, адем ага, адеме барбай эсек. Жакса айтып келген тарыхыңыз менен кыскача тааныштык. Келүүңүз менен, келүүңүз менен десек. Келүүңүз менен. Энди айтыстын ичине энийген дагы калай келгениңиз эсидик. 1991 жыл Оралда өткөн айтыс Шолпан Кыдыр Ниязованы неге жылаттыңыз? Калай жылаттыңыз немесе? Шолпан апайыбыз Өте бір биязы, мәдениетті, ақындығы да сондай бір сұлу адам еді. Адам ғой, ем мен еді деп қоямын ғой, бар ғой әлі. Ол кісінің бар айыбы мемлекеттік қызметкер еді. Сол енді 90 жөнінде әңгіме болды. Сол кезде енді мен 90 туралы айтып отырмын. Осындай да осындай жастарымыз жазықсыз жапа шекті, қан төгілді анама деп. O kişi akın koyun. Memlekettik kizmet gerekenden de umutu ketpese de durus aytasın degen sekilde men kosulup jırlap otur da endi. Sol kezde men endi bul aytıstın endi zaŋlığıma sol şeneuniktir koy sonu istegen. Siz de sol şeneuniksiz nemineke jağa 730 dediniz ғой. Иә, маған не неменеге жағы енді мына жерде екі сөйлеп отырсын деген секілді. Иә. Әңгіме айтып жібердім де, есімде жоқ. Сон бір қайбір немене болсын, суырып салып айтылған нәрсе көп есте қалмай қалады ғой. Сол кезде ана кісі жаңа қатты батып кетті-ау деймін. Сол кішкене енді деңкілдеп жылаған жоқ енді, бірақ. Иә. Сондай бір жылы болды. Азмаз жылаттың дейсіз ғой. Азмаз, иә. Соның артынан кешірім сұрадым. Шолпан апай, мен сізді ренжітейін дегенім жоқ, бірақ енді сөзім рет солай болып қалды. Бірақ сол айтыста тағы да бір қызық оқиға болды. Мен сол айтыста баспай қалдым. Әлі алға, біздің неменемізді беріп жатқан кезде, міне баспайге деп маған бір музыкальный центр дейді ғой ол кезде. Қазір миллиондар машинелер ғой. Мұхит Мерәліұлының 150 жылдық тойы Оралда айтып отырып, беріп жатқан кезде бір жап-жас қыз бала шықты сахнаға. Жүлде табыстап рәсімде. Жүлде табыстап бола берген кезде, енді халық енді қайтам ба деп тұрған енді. Енді мен ал сау болыңыздар деген ғана сөз айтылу керек енді. Анаң сәлемет сөзі кеп тұр дейсіз ғой. Ал жоқ, маған кеп тұрған жоқ. Домбырамен сахнаға шықты ғой. Домбырамен сахнаға шықты да домбыраны безілдетіп әкетті. Мен батыс жақтан домбыра шертіп туады ғой балалар. Иә. Содан айтып келіп те жаңа кім менімен айтысады жаңа. Мен осындай айтысқа қатысайын дедім, төрт отылған шенеуніктер мен шығармай қойдым. Мен бәленше түгленше осындай айтысқа талпынып жүрген бала едім де. Содан сол жердегі бір жас жігіт жүгіріп шығып екеуі айтыса бастады. Сіздің айтыстарыңыз бәрі сол жүгіріп шығады ма сіздер? Иә. Содан әлгі жерде тоқтатсаңыз микрофондан. Содан ол жүридің қатарында тұрған, сапында тұрған бір ағамыз үлкен, мен аты жөнімді ұмытып қалдым. Сен оңбаған бала, саған кім рұқсат берді бүйтіп шығуға? Кеткен өзің сахнадан деп кәдімгідей ана баланың жаңағы ана бала тағы жылап кетті жаңағы. Ылғи жәк жүрген жергізді ғой. Жылаумен шықты ғой екен деген секілді. Сол сөйтсем біраз ақылдың көз жас төгілгенін айтып жатты ғой өзі. Иә. Содан сөйтсем әлгі Жібек деген қыз екен. Болтанова. Жібек апайымыз көріп отырса сәлем жолдаймыз. Иә. Содан мен әлгі жерде жүгіріп шықтым ортаға. Жүлдемді жаңағы одан кейін бердім әлде білмеймін. Сол жерде есімде жоқ енді бәрі. Әлде содан кейін бердім жүлдені. Әйтеуір бас бәйгені алып тұрмын. Мынандай неме тақты, лента тақты. Иә, мұхиттың 150 жылдығы бас бәйге деп. Әйтеуір бәйгем бар жаңағы алып тұрған екі колонкасымен музыкальный центр. Ол енді ол кезде екінің бірінің қолы жете бермейтін бәйге. Содан шықтым да ақын ба көрген жайды жыр етпеген халық па ақын сөзін ақын асыл жырға дүретпеген бе әйтеуір бірдеме жаңа алдыңа ағайын жаңа ғана алдарыңа бір бала шықты ән айтып Жібек деген Жібектің әрбір айтқан сөздерінде осы жерде жүрек қалма дүретпеген деп келтірдім де мен жаңағы сол осы бәйгемді талабы
Sobalanın tağı nemesi sağı sınbasınçı dep alıp durgan basbay kemdi men tartu ötem sol balağa şı ağalık jürek menen dep. Жибек Болтановага табыстадым. Жибек Болтановага. Жибек жок, ол сахнада да жок. Артынан бир кезкенде сурайм го, сен кайда айтканыз? Мамасы чыгып алды. Иә. О Акштура апайым бар. Содан сол айтыстан кейин Акштура апайымыз бар. Тагы да сол Жибектин мамасынын үйүнө жоголду, агасынын үйүнө бир үйгө барып бир 5-6 адам конак кылды. Сол кезде мен сол Жибектин мамасы чыкты, мамасына бердим. Мен айтам сол кезде артынан энди айтыстарга барган Жибек айтам го, сен сол кезде кайда болдуң? Өзүн чыгып алуң керек. Мен ол кезде ба жүгүрүп, жыгылып, жылап, папамдын машинесинде жылап жаткам деп сүйлөйт. Мине тарих деген кайда издесең. Кейин Жибек Болтонова кандай керемет акын болуп кетти. Артынан Жибек Болтонова кандай акын болуп кетти. Өкүнүчкө карай сол акындыгын эртерээк коюп кетти. Иә. Өзүм ар убакта тилекчи болуп жүрдүм. Жибекте жакшылыгын, жакшылык бул жакшылыкты умуткан жок. Өнөмө өзүнүн бир сухбаттарында айтып жүргөн бир мага айтты азаматтар. Керемет. Жалпы сиз жана Жибек Болтонова бир айтыста өзүндө колтаңбасын калдырган акындардын биразынын тусоон кескен экенсиз. Ага Балгынбек Имаш болсун. Мелис Косунбаев агабыздын да эң алгач сахнада үлкөн сахнада айтса сиз менен өткөн экен. Жибек Болтонованын да жанагы эң алгач өнөрдө кадамына сәттүлүк тилегиңиз. Мен өзүм эң эстип билип отурмун. Керемет тарыхый окуя экен. Энди ага айтыста жалпы өзүндүк макам менен келген акындар көп эмес. Көп болсо да, ал макамды халыктын кулагына сиңдирүү бир бөлөк аңгыма, канчама жылдар керек ал макам сурттаудан, иректеуден айтып жаттыгы керек деген сыякта. Сиздин Агигагай дейтин макамыңыз кадимги айтыстын бир элементин айналып кетти. Бараздан бери көрүнбөй жүргөн керекулүк акын Солокай Серик Кусанбаев. Болсун деп тойго тартуу өртөлөңүм. Талаптың топқа қоштың кертөбелін Ақынның ардақ тұтқан аяу елім Ортаңда өз ұлыңдай еркеледім Жыр ғұмыр қалың елім сен болмасаң Сырымды кімге барып шертер едім Армысың Алатаудың төріндегі Сауықшыл еркелермен серкелерім Агигагай, агигагай, агигагай Сізден кейін қанша ақындар Мелис Қосынбаевтың өзі сол мақаммен айтысқанын мен архивтен көрдім Осы мақамның шығу тарихы туралы айтып беріңізші Айтысқа әшейін осы мақаммен шықтым да кете бардым Мен ана 88 жылы айтысқағы ғашық болып кеттім дедім ғой Содан күздің күні үлкен облыстық айтыс болды Мен жаз бойы дайындалып рұқсат алып облыстық мәдениет басшыларынан жаңа Мұхаммедия деген ағамыз сол кезде ақындардың басын қосып павлодарға бірнеше мәрте жинап сол кезде қандай қандай мақаммен кім қандай мақам сол кезде мен біресе бір мақаммен айтып біресе бір мақаммен айтып өзім адасып келдім де а дегенде мақам таңдауда сол Мұхаммедия ағам осы дауысы қарлығыңқы ол кісінің домбыранда сондай жақсы жетпейді бірақ ол кісінің сөзі ойлы сөздер айтатын ылғи сол кездегі үлкен үлкен проблемаларды айтатын сол кісі мені дайындады сол кісінің айтып жүрген мақамы жаңа қарлығып жүрген сен осы мақаммен айтсаң қайтеді сонда мен сұраймын ғой жаңа өзің секілді бұл мақам қайдан шыққан аға деп сонда айтады менің әжем бұл бесік жыр болған бұны 2-3 есе баяулатып айтылады бұл 2-3 есе баяулатып аяды пластинкалар болушы еді ғой 33-45-78 деген мен оны 78-ге сабап айтып жүрмін ғой жаңа қазір ватсаптың 1:5 деген сияқты ғой иә 1:5 деген секілді қазір неше түрлі бар ғой сонда ол негізі сол бесік жыры болған екен тегінде енді сол осы айтыс барысында кейде өзі дайындалып бір басқа бір мақаммен кішкене баяурақ мақаммен айтайыншы деп талай дайындалып бардым бірақ жеме жемім келгенде қалай өзімнің әгі сол Агигагайға түсіп кеткен мен әбден үйреніп алғам иә Агигагайға салмасам менен бір рух кетіп қалатын секілді де бір екпін кетіп қалатын секілді содан кейін мен өзі осы Агига кейде жүрсе қойшы осы мақамы бір басқа бір мақам тауып алшы дейді айтамын жүке қайтып тауып аламын мен осы мақам мен жаңағы суырып салмам сол бесік жырының мақамына салып біраз ақынды ұйықтаттыңыз
Рас ол мақам, я, ол мақамға мен өмір бақи мақамға да мақамды маған маңдайма жаңа басып берген Мұхаммедияғама да керемет аға. Сол мақамға қол соққан халқыма да қарыздармын ғой. Рахмет аға. Енді айтыстарыңызға келейік аға, архивтерді көрейік. Сіздің тарихта қалған бір ең керемет айтыстарыңыздың бірі бұл халық ақыны Қонысбай Әбілов ағамызбен болған айтыс. Сол айтыстағы бір екі шумаққа бір назар аударайықшы, өзіңіз көріңізші. Белгілі бір мақсатқа жетем десең, ешкімде тау айтқан жоқ мына сізге, киелі торғайымды мекен десем, торғайдың ақынымын деп соғасың, мен сізді алаштың ақыны екен десем. Бүгін кетіп қалды. Сұрып сауатсыз ғой енді. Иә. Халық ерекше қолдап отыр аға. Жасыңыз қаншада? Бұл кезде 30 осы қатарласыз ғой. 97 жылғы айтыс па? Мен 63 жылғы сол 35-ке келе қоймаған кезіміз ғой сол. Біз қатарлы кезіміз ғой, иә. 35. Енді сөздің шыны керек, айтысты толық бізде көрдік. Қонысбай ағамызды енді тығырыққа тірегенсіз бір кісідей. Неге сондай бір настроймен шықтыңыз? Оқысыны бір әлде сырттай бір оқталып жүрдіңіз ба? Енді біраз аямапсыз енді сөздің шыны керек. Тіпті Қонысбай ағаның өзі сахнада кәдімгі ренішін сахнада айтып отыр. Толқынның кейін келген алды ғой деп, алушы ем сәлеміңді елден бұрын Қонысбен құшақтасып құлашы деп тапсырма саған біреу берген бінім деп. Оқысын өзі таң қалып отыр. Айтыстан кейін қарым-қатынасыңыз қалай болды жалпы? Ағаларымыз кешірімді ғой. Мен сөздің шынын айтайын, қазір мына дүниеде екеуі де жоқ. Ерік Асқаров пен Қонысбай ағам былтыр қайтыс болып кетті ғой. Бұл кісілер өзі өте қатты қалжың дейтін, қалжыңдасатын. Қалжыңды асқанда олардың қалжыңынан кісі өлтіретін жаңағы. Баянғали бар, Есенқұл бар. Біріне бірі бірдеме айтқан кезде мен мысалы үшін кейде шошып қаламын, төбелесіп қала ма деп әрлер. Ерік маған өзі аталас аға ғой. Ерік Асқаров. Ерік Асқаров. Айтыста ол мені жетекшім болды кәдімгідей. Ананы айт, ананы айтпа. Мынаны айтсаң басың кетеді, мынаны айтсаң сотталасың деген секілді, мынаны міндетті түрде айтуың керек. Бағыт-бағдар беріп отыр да. Рухани жаңағы жетекшім болды ғой. Қонысбай ағамыз мені Қостанайға қоспа, мен Торғайдың ақынымын, Қостанайды маған айтпа деді. Сіз Торғайдың ақынымын деп соғасың, мен сізді алаштың ақыны екенсің деп бір тіл өттіңіз. Жоқ, бұл енді импровизация. Иә, иә, оны түсініп отырмын. Бұл жерде жалпы осы айтыстағы настроиңіз неге сонда бір қатал? Настрой Ерік Асқаров айтты да. Аяма деді. Аяма деді. Мен айттым неге? Ой, ол Қонысбай бәрібір сөз табады дейді де, сонда біліп отыр өзі. Қонысбай бәрібір сөз табады, сен аяма деді. Ора бер, ол чиновник ана жол жасалаштың немелерін қабылдамай қойыпты. Әкімі қабылдамай қойыпты, жасалашты. Ол жасалашты шықты ғой. Жасалашты шықты. Ол кезде жасалаш, жасырып жауатын жоқ, жасалаш өткір-өткір мәселелер жазады. Соның түйінін айтамыз халыққа. Өйткені халықтың ана жерде отырған өзі халықта газет оқитын халық еді ғой. Газет, иә. Сөйтіп Ерік Асқаров сізді қайрады. Ерік Асқаров айтты, ей, аяма деді жаңағы осылай. Сосын айтты, жарайды, ондай болса сол настрой солай болды да. Бірақ Қонысбай ағамнан сахнадан түстіңіздер. Ана мына айтыста Қонысбай ағамнан мына айтыста соңы берілмей қапты қалайда. Мен артына кешірім сұрағам. Осы айтыстың соңында ма? Иә. Кешірім сұрап, одан кейін ана киім шешетін жерге барса Қонысбай ағам бұл қонталқан болып отырды жаңа. Осы жерін айтыңызшы енді, иә. Гардеробқа бардыңыздар, гримерка. Барсам гримеркада андай орындықта емес, мындай шкаф болып жүрді ғой. Айнасы бар. Иә, иә. Шкафтың үстіне отырып алыпты. Сыртқы жапанын шешіп қойған, ақ көйлегімен бөркін қарсылап қойып қойған. Бардыңыз? Жетіп барып секіріп түсті. Үстелді өз бойына қысқа қойған, ана мен аяғы бүйтіп салдырып қойған, бала секілді бүйтіп отыр екен жаңа. Анда қаптап тұр ақындар, дайындалып жатқаны бар, айтысып шыққаны бар. Жағыңа бір тартайын ба деп сөйдеді жаңағы. Сосын айтты, не болып қалды аға дедім.
Hey, sen bağan aytpağan da aittin gojo. Aytpağan aytkan de men sizdin közüñiz kılıy degem jok, murnuñuz püşük degem jok. Endi sözdün reti men aytıp oturum gojo. Jok, nege sonça sen çıkşıydın bağan? Sonda ana kisi bilip otur, seni birö aydap saldı ma degen sekildi. Jastığımız go endi özimizçe. Jastığan bitse desiz o. İyi, bırak men rasında da kança aytsıp jürsem de, kança akın men aytkanda mesela şunu aytsa anau ene meken, ağa meken, ayel adam meken, anamın men akın dep karayım erpesim. Енді осы сұрақ осы мынаны сұрақтың қойылуы заңды деп ойлаймын аға. Қазір мысалы қазылар алқасы, енді екі ақын айтып болса, біреуінің жасы үлкен, біреуінің жасы кіші болса, бұл ағасын сыйламады, беттен алып төске шапты. Нәрине, кімдіктен төмен соққы жасауға болмайды. Бірақ осы сіздің стиліңізді айтып шықса, балыңды төмендетіп тастайтын қазылар да бар. Неге? Өйткені бұл әдеп сақтамады дейді. Адамдардың талғамы сол қазылардың өзі, қазір мысалы айтыскер ақындардан қойып жатыр ғой аға. Сол айтыскер ақындардың өзінің мына өмірге деген көзқарастары әртүрлі ғой. Иә. Мен ойлаймын, негізі айтыскер ақын екеу шықты ма, екеу бір-біріне ақын деп қарау керек қой. Екі боксшы секілді ғой. Боксшы мен боксшы. Қазылар да соны түсіну керек дейсің ғой. Қазылар соны түсіну керек. Ол неге өйтті? Оның тіпті ол сол үшін қазы айтыскер ақын ол айтқан айтып отырған ақынның психологиялық тұрғыдан ойша ананың неге айтып отыр мынаны? Әлде мынаның бір сахнаның сыртында екеуінің бір кикілжіңі бар ма деген секілді. Бірақ айтыстарда көп нәрселер айтылды ғой. Мен өзім қанша айтысып жүрсем де бір адамның бір жеке басына тиісіп сен бүйтіпсің ғой, сен ондай бір қалай десек бір өсек секілді әңгімеге барып көрген жоқпын. Айтсам жаңа секілді нәрсе айттым. Мысалы үшін әйел адам деп қарамаймын, әйелім деп те қарамаймын деген секілді әңгімені шығады. Бір жылы Шевченко қаласында 150 жылдығы ғой деймін Шевченконың. Ақмарал Ілубаева деген апайыңмен айтысып екеміз. Сол жол өзі қызық болды. Ақмарал өзі сол Шевченконың атынан шықты. Жалдан бала футболистер секілді жаңа. Отырып алды да жаңағы мен қыз баламын. Жолымды беруің керек сен мен қыздың жолжың ішке сен қарындасың жоқ па деген секілді бір айтты кезекте екі айтты жаңағы айтыс болса аяқталып кележатыр жаңа сонда мен айтқаным ғой тарылтпа жүйрік болсаң тынысыңды енді тағы да бәрі есімде жоқ мөлшерін айтып отырмын иә тарылтпа жүйрік болсаң тынысыңды қынаптан шығара кел қылышыңды дедім бе бірдеме деп ақмарал мен қызбын де әйелдің жолы жіңішке деп саудаға сала берме жынысыңды деп жаңағы айтқаным бар енді кішкене дөрекілеп айтылған шығар бірақ бұл жерде жағдай сондай дейсіз ғой мен иә бұл жерде жүргеннен кейін енді жай әшейін барып домбырамды алып барып ахаха оқуға деп өлеңді айтып қайтып кетпейсің ол жерде гостиницада да қонақ үйде де неше түрлі әңгімелер болады адамдар болады түрлі түрлі отырыстар болады сахнаның сырты деген болады айтыстың өзінің ішкі кухнясы деген болады оны бәрін айтсаң қазір бір жайсыздау әңгімелер айтылып кетеді балаларын көтеріп келіп айтысқа міне кішкентай омыраудағы баламмен келдім деген де әңгімелер болған мысалы үшін анау облыс әкімдерін бір облыс пен бір облыстың арасында айтыс болып жатса облыс әкімін ана облыстың әкіміне шығарып біз осы жолы біздің ақынымызды қолдап жіберіңіздер басбайге келесі жолы бізді айтыс өткізгенде сіздердің облыстарыңызға әкімдердің айтысы жүргенде кездер болған кісі салу деген ғой мысалы үшін ол сондай нәрсеге мен жаным қас кезінде Ермек Жұматаев осы бір айтысты айтып еді бір қызбен айтысып отыр енді атын айтпай ақ қояйын айтыста залым бар ма қыздан өткен жүлденің ауыл алысы бізден өткен ойпырмай астананың ақындары ай басбайгенің шешетін звонокпен деп енді звоноктар көп болды ма звоноктар көп болғанда кімге қандай звонок жалпы сіздер айтысып жатқан заманда жаңағы облыстың әкімдері араласып кетіп ол кезде бір жақсылығы дейік пе әлде бір кемшілігі ме ол кезде сотовый жоқ болды ғой бірақ андай телефондар бар ғой енді ол қалай деп айтсам екен мен енді ол қасында тұрған жоқпын ғой бірақ сондай әңгімелердің бәрібір ел ішінде айтылғаннан кейін естисің ей осы бәйгені алғанда осылай осылай болыпты оказывается сөйтіп звондапкімнің қалай алғанын көріп мүмкін өтірік әңгіме шығар енді қайдан білейін енді мүмкін прослушкада отырған жоқпын дейсіз ғой иә болды аға қонысбай ағамен айтысты ары қарай жалғастырайық келесі жұмаңыз қонысбай ағаның сол кезде қызметіне байланысты ал енді қоямыз ба ақын аға
tatlı gep zoluqıp biz sakınada İşinde köp akınnın özün qana şeyni var şekpeni var Әкім аға, әгейк аға, әгейк аға. Қосылай ағаның осы кезде қызметі әкімдіктемеді? Осы кезде ол кісі алдында, ол кезде Торғай облыс қой. Бір жылдар болды, одан кейін жабылып қалды. Осында жабылып қалды. Торғайда ашу жабылып қалды, не дегенмен айтсыз қой. Облыстық телевидениені басқарды ол кісі біраз жыл. Одан кейін ол кісі өмір бақи қызметте болды. Одан кейін біраз жыл Торғай таңы ма бір немені басқарды, облыстық газетті басқарды редакторды. Одан кейін мынау айтыс болатын уақытта дәл сол кезде бұл кісі қалалық әкімшілікте орынбасар ма, қала әкімінің орынбасары ма, әлде облыс әкімінің бе білмеймін, есімде жоқ. Сондай қызметте. Бұл ақпараттарды Ерік Асқаров беріп отыр ғой сізге? Жоқ, Ерік Асқаров емес, бұның бәрі жаңағы айтып отырмын ғой, жас алаштар үлкен мақала шықты. Сәкен Сыбанбайдікі ме? Біреу жазды, әлде сол жақтың меншік тілшісі ме? Жазғанда кәдімгідей сойып тұрып жазған ғой, сенің әкімің жаңағы осындай журналистерді қабылдамай, екі күн жүрген бе журналистер кіре алмай, ақыры кіре алмай. Сонда мен айтқаным ғой, қуаныштығандарды тыңдаса немесі бар, солардың арасында. Жалпы осы қызмет дегеннен шығады аға, қазір де өте жоғары деңгейде қызметтерде отырған бізде айтыскер ақындар бар. Тіпті парламент мәжілісінің депутаттары да бар. Бұрын енді айтыста ойбай ақындар депутатқа барса керемет жерге жұмақ орнатады дегенді талай шумақтар естідік қой. Енді әкім болғандар бар, облыстық мәдениет басқармасының тізгінін ұстап отқан ақындар бар. Енді осыған қарама қайшы қоғамда пікірлер бар. Ақын адам ол эмоцияның адамы, творчествоның адамы болғаннан кейін билікке, саясатқа араласуының қажеті жоқ. Жалпы ақын емес, өнер адамдарының саясатқа келуі негізі дұрыс нәрсе емес дейді. Сіздің ойыңыз қалай? Қалай десе, менің ұғымымда саясат деген бір қандай мақсатпен болсын өзіңнің дегеніңе жету секілді де, өтірік айтасың ба, кісі саласың ба, тағы да басқа-басқа сол секілді. Бұл саяси сахна деп жатамыз. Саясат деген, мына мемлекеттік саясат деген нәрсе өте күрделі дүние. Ол жерге барып мен осы жердің сойылын соғайын деп келдім, мен осы жердің сөзін сөйлейін деп келдім деген адам қанша жаңағы елдің сөзін сөйлегісі келіп, қаншама мына қоғамдағы болып жатқан былықты, болмаса ашылмай жатқан шындықты айтам деп талпынса да айтқызбайды. Айтқызбайды біріншіден. Екіншіден маңайы мүмкіндік бермейді. Үшіншіден ол өзі ондай топқа кірген адам көп ұзамай бір деформацияға ұшырайды. Ол өзі соларға бейімделеді де. Солардың бірі болады дейсіз ғой. Қасқырдың ортасына кірген екен қасқырша олуың керек деген секілді. Ол енді мен үкіметтегілерді қасқыр дейін деп отырған жоқпын. Бірақ енді олар не қой терісін жамылған деп ақырын айтпасаңшы. Жоқ, енді мүмкін қой терісін жамылса жамылған шығар, бірақ әйтеуір бірдеме жамылғандар олар. Маскасы бар ма? Мен андағы осы айтушы едім. Мінекей маска деген нәрсе, жалғастырайық. Тыңдайық. Қайсы бір ел билеген қасқаларың халықтың қайдан дейсің қасқа бағын. Қандауыз қорқау қасқыр шыға келер сыпырсаң бетіндегі маскаларын. Сөкті деп коллегамды өкпелеме. Қалмады ашынғаннан басқа малым. Солардың құлағында жетер мекен өксігі ауылдағы ашпаланың әгидағы ғой. Ол керек болса. Қазір тағы бір шумағыз бар. Шабытсыз шаршы топта шалқымас ән. Әнмен дүй қазағымның салтына тән. Көңілдің көгіршіндің осындайда кербейді айтыс дейтін алты бақын. Мысалы мен аламын 3000 теңге, ал сенің қандай бүгін тарпылатаң әгидаға баяғы. Сұрақ төтесінен қойыпсыз. Ақындардың қызметке баруы дұрыс, дұрыс емес. Қалай деп айтсам екен, қазіргі таңда, мысал үшін біздің екі бірдей айтыскер ақынымыз парламенттің төрінде отыр. Аманжол Әлтаев және Ринат Зайытов. Екеуі де елге сүйкімді ақын,
Екеуі де танымал. Осылардың барғаны бір жағынан дұрыс па деп те ойлап қалдым. Өйткені заман өзгеріп келе жатыр қазір. Заман өзгеріп келе жатыр дейтін себебім қазір билік бұрынғыға қарағанда сәл де болса халықтың жанайғайына құлақ түрмесе де сол ана мінберден халықтың жанайғайын айтып отырған депутаттарға коллегасы ретінде жауап беруге міндетті. Мысалы үшін Қазбек Иса, Жанарбек Әшімжан, Ермұрат Бапи, жаңағы Ринат пен Аманжол секілді азаматтарымыз тіл жөнінде болсын, басқа да ұлттық салт дәстүрге байланысты ашшы-ашшы қоғамдағы мәселелерді айтып, сол айтқанның бірі болмаса бірі ескеріліп жатыр. Бірі болмаса бірі шешімін тауып жатыр. Сондықтан мен ойлаймын, мүлдем билік деген бәлен бәштуен деп теріс қарап берсек, біз ертең бір жылдары айтысымызды жауып тастаған жоқ па? Бұл биліктің құры ұзын, ертең айтысты жоқ бұл жүрді мүмкін. Кеше алаштың арыстарын атып тастағанда айтыс немене оларға? Мысалы үшін. Сол жүйе әлі келе жатыр Сталиннің тұсындағы. Қазір бірдеме деп артық бірдеме айтсаң, ар жағын өзің білесің не болып кететінін. Жаңа зарплатаға байланысты. Шымкентке зарплата алып жүрсіз 97 жылы ғой, иә? Иә. Қай жерде жұмыс жасайсыз сол кезде? 97 жылы культурада істеймін. Культураға бір оңған мәселе сол кезде. Қонысбайға өзінің қанша айлық алатынын айтқан жоқ. Айтқан жоқ, ол кісі енді бір кезде әбішағамда қызметте болған, сол еріккеннен жүр дейсің бе жаңағы деген секілді әңгіме болып кетті де нақты жаңағы. Ол кісінің орнында мысалы үшін мен болсам басқаша мүмкін жауап берер едім де, сен өзі немене ревизия жасауға келдің маған деген секілді қызыққа бұрып жіберер едім де жаңағы. Аға оны жарықтық тікелей қабыл алды да, мысалы бірақ мен ана жерде шүйлігіп тұрып айтыппын да, ревизиядан кем емес жаңағы. Енді бұл айтыс деген нәрсе бар ғой Жандарбек, өте бір ең бірінші кезекте қатты настрой керек те. Тайсын айтады ғой, мен шыққан адамды өлтіремін деп шығамын дейді екен. Енді өлтіремін деп шықпасақ та айтыста жеңемін деп шығу керек. Жалпы айтысқан емес, күресесің бе жеңемін деп шығу, бокстасаң да, иә, есеңе жығылып қаламын деп келсең онда немеге барасың ол жерге, сол емес пе? Сондықтан ондай настроймен барған адам түбі бір жерден көрінеді деп ойлаймын өзі. Мысалы үшін жалақы дегеннен шығады, қазір өзіңіз білесіз, облысты басқарып отырған әкімдер, министрлер брифингте, баспасөз журналистермен кездесуде жалақысын ашып айту бір үрдіске айналды. Оған журналистер және сахнада сіз сияқты қадалған сияқты журналистер де қадалған жерден қаналып жатыр. Қанша аласың ақысын айтыңыз деп жатыр. Өткенде министр ма әкім ба есімде жоқ, бір кісі байды жауап берді. Алатын айлығым енді 2 миллион ба 1 миллион ба білмеймін, бірақ мен мемлекеттік қаражатта миллиардтаған құжаттарға қол қоямын дейді. Яғни менің мемлекет алдындағы, заң алдындағы жауапкершілігім үлкен дейді да. Одан 2 миллион теңге алғаным менің енді ертең бас бостандығымнан айырылуым мүмкін, қаншама қаражатқа басымен жауап беремін, сондықтан да мен бұл айлықты маған лайық деп ойлаймын дейді. Сонда миллиардтарға қол қойып отырған адамдардың 1 миллион 2 миллион теңге төңірегінде жалақы алуы қалай қарайсыз өзіңіз? Мен келіспеймін. Енді ана кісінің айтып отырғаны бұл өзіне бір тау болған жаңағы бір ақтау шығар. Мен келіспейтін тұсыңыз? Менің келіспейтін тұсым бұл жерде әділетсіздік. Жаңағы әріптестеріміз отырған депутат мырзалар болсын, жаңағы әкімдер болсын, бәрімізге базар ортақ қой. Мен барамда 1000 теңгеге алған нәрсені ол да 1000 теңгеге алады. Мен барып 5000 теңгеге алған нәрсені де ол 5000 теңге алады. Бірақ менің жалақым 100 мың, 150 мыңда онікі 1 миллион, 10 есе артық. Менің бір жылдық жалақым. Сонда қалай бұл әділетсіздік пе? Ол тегін үйде тұрады. Тұрса да үйдің ақшасын үкімет төлейді. Оны жүрген тұрған машинесі сынса бәрін жөндейтін үкіметтің ақшасы. Тіпті енді мен білмеймін, енді анық қанығын телефондарына да жаңағы единица сап береді деп айтады мысалы. Жарайды, бере берсін, бірақ халықты да кішкене ойлау керек қой. Халық сонда ұрлық жасау керек пе?
Кісі тонау керек пе? Сондық бар ғой, Құдайға шүкір, сенің де ата-бабаң осы дала үшін қан төкті. Менің де ата-бабам тер төкті, қан төкті, өлді. Осы бойларын жазып бір төсегінде жатып өтті өмірдің ат үстінде. Сонда осы даланы қалдырып кетті ғой, асты үсті толған жаңағы байлық. Яғни теңдік жоқ дейсіз ғой. Теңдік жоқ, теңдік жоқ, теңдік болу керек. Түсінікті. Осы жалақы дегеннен шығады. Соңғы уақытта жаңағы әріптесіміз Ринат Зайыптың көтергені, білесіз, ең төменгі жалақы мөлшері 300 мың теңге болу керек деді. Біреулер ол болмайтын дүние деп жатыр, болатын дүние деп жатыр. Соңғы мына Еңбек және Халықты әлеуметтік қорғау министрі Светлана Жақыпованың ресми жауабын оқып берейін сізге. Ең төменгі мөлшерде 300 мың теңге қылып қойсақ дейді, оны орта және шағын бизнес көтере алмайды дейді. Олар жалақы төлеу керек, зейнетақы қоры бар дегендей. Сондықтан бұл қауіпті. Иә, популистік тұрғыда бұл шешімге бара аламыз, бәріне жар салып осынша көтерілік деп айтуға болады, алайда шын мәнінде ешкім дұрыс жұмыс істей алмай қалады дейді министр. Яғни 300 мың теңге болмайды, сол 85 мың теңге қалпында қалады деп отыр. Ой Аллай, мен айтар сөзім жоқ та, мына тілазарға сөз айтсаң адам таппас жауап айтады дейді ғой. Мына биліктегілер осыдан кейін қалай айтпайсың, мына биліктегі иә оңбағандар деп айтуға болады. Осы секілді заңды шығарып, осы секілді нәрселерді тауып алады. Ондай болатын болса зарплатасын бұлар да 100 мың айналасында қойып қойсын. Депутаты бар, министрі бар, жаңа кім дедің жаңағы? Иә, иә. Бәрі сол 100 мың халықтың қаншалат, сонымен бизнеске олар да көмектесін, орта бизнеске онда. Неге олар латынша көшеміз деп шықтық бір жылдары. Иә. Әлі көшкеміз жоқ, Құдайға шүкір. Сонда дейді, бұл тек қана қазақтарға қатысты дейді. Басқа оқымаймын деген ол, болмаса оқымаймын деген қазақ болса ауыспаймын деген өздері білсін дейді. Ондай латынша кімге керек ей, мазақ қып онда қазақ тілін алып латынша жаңағындай болмайды. Бос секілді бір бар ғой, адам жаңағы кейде не айтарын білмей қалатын бір нәрселер айтады да осы ойлап табады осылар, сол отырып алып. Мен түсінбеймін бұндай нәрсені. Түсіндім аға, сіз түсінбеген нәрсені мен түсініп отырмын деген ба? Жоқ, мен мына сұрақты қойып жатқан себебім, жалпы айтыста өзіңіз білесіз көп шумақтарыңыз, өзіңіздің де қаншама шумақтарыңыз монтаждың құрбаны болып кетті. Оны теледидардан көрген халық, мына ақындар қоғамда болып отқан дүниеге ешқандай үн қоспайды, пікір қоспайды деп жатыр. Сондықтан да сіздің осы азаматтық көзқарасыңызды, жеке пікіріңізді осы қоғамда болып жатқан ең өзекті тақырыпқа байланысты сұрап отқаным. Оның үстіне жаңа өзіңіз де Қонысбай аға, сенің зарплатаң қанша деп сұрап жатсыз ғой, содан туып кетіп отыр ғой. Келесі айтысқа көшейік аға, келесі видеоңызды көрейік. Қонысбай аға зарплатаң қанша деп сұрақ қойсаңыз, жалпы осы айтыста сұрақты төтесінен қойып, айтыстарымен қарай ашу үшін, я болмаса қарсыласыңыздың сұрып салмалық қабілетін байқау үшін өзіңіздің қолданатын тактикаңыз деп түсіндім мен өзім. Келесі бір айтысыңызға назар аударайық. Айтыста сұрып салып сауал қойса, табанда жауапқа тан қош көремін. Кәрима президенттің қызы болсаң, егілген елің үшін не істер едің ай? Бекарыс шолақ ойлы жан емессің, байыбына бармайтын ештеңенің. Басыңнан нұрағанның қауіп төніп, жүрегіңді қол қаласа не істер едің ай? Не істер едің деген сұрақ болмаса, не істер едіңіз аға? Мына бірінші сұрағыңыз президенттің қызы болсаң не істер едің? Енді мен сізге президенттің баласы болсаң, інісі болсаң деп қоймай қояйын. Жалпы осы билікке бір табан жақын болсаңыз, я болмаса қолыңызда қандай да бір мүмкіндік болса не істер едіңіз? Мен бе? Өз басым. Үш мәселені айтыңызшы нақты. Бірінші осы ең әуелі күн тәртібіндегі мәселеге осы үшеуін қойып шешпей қозғалмайтын едім деген сияқты. Қазір өзі дастарханға көп неше түрлі дәм қойып қойған секілді де, қайсысын жеріңді білмей қаласың ғой. Иә, иә. Бұл сол секілді қазақ халқына қатысты проблема дәл сондай болып тұр да. Бірақ кілең ащы тамақ деңізші, кілең ащы тамақ, жаңағы Қытайдың жаңағы салаттары секілді, Кореяның салаты аузын удай қылатын. Бірақ соның ішіндегі ең бірінші мәселе мемлекеттік тіл мәртебесін біз заңдастыруымыз керек. Тіл мәселесі. Бір тіл мәселесі. Екінші мәселе әлеуметтік теңдік болу керек. Әлеуметтік теңдік болу керек. Жаңағы айтқан мәселе ғой. Иә, жаңағы айтқан мәселе. Үшінші мәселе бірінші класстан бастап, тіпті балабақшадан бастап, балалардың үлкен еліміздің болашақта ғой, солардың білім фундаменті дейміз, іргетасы. Иә. Бір жағынан ұлттық бір қанаты болса ұлттық мәселе, екіншіден дамыған елдер қалай, Япония мысалы үшін, Франция, сол секілді жаңағы білім саласын құш айтпасақ, біз қазіргі білім саласы енді нөлдемей ақ қояйын,
Сол нөлге таяйын деп тұр, жаңа батарейкін жанып жатыр ғой. Аккумулятор бітті, энергиясы бір жерге күлшеті деп жаңа. Сондай дәрежеге келіп тұрмыз. Үйткені, үйткені. Мен осыдан бір 6-7 жыл бұрын Зайсан қаласында тұратын 47 жыл хирург болып істеген операция өмір бақи қолына қан дауыр түспеген. Бітімхан Қошпанов деген ағамнан интервью алдым. Қан дауыры кеппеген көкжыраның көкжалы деп. Көкжыра деген ауылдыка. Сонда оқыс айтады, мен өзім дейді 3-ші курстан кейін елге келіп жаздың күні практикада жеңіл-желпі деп қояды да, соқыршек, грыжа секілдегі ұлы балаларда болады ғой. Сондай операцияларды өзім істей беретінмін дейді. Қазір 3-ші, 4-ші курстан келіп практикаға келген студенттер мединституттың Семейдегі укол қоя алмайды дейді. Бұл дегеніміз, бұлардың бәрі қазір ақшасын төлеп тастайды. Сен мұғалім ретінде ана баладан білім талап етуге правың бар. Мысалы, екі қоям десең, мен ректор айтам, ей, жәке, ол баланың әкесі жылдың аяғы дейін төліп тұсаған ақшасын. Сен басқа бір өнде беш, қайтесің оны ертең, ақшасын албасақ болды, несе сол болсы сезін. Басында нем құрайдылық. Мұна қарағанда ғана, бес обамет, үйлер құлап жақтан. Ол мысалы үшін біздің құрылыс саласындағы мамандарымызда білімнің жоқтығынан. Жаңағы немен айтып жатырмыз, медицина ең басысы. Жалпы банк саласы болсын, қай салада болсын, дұрыс білім берілмей ме, бір саяси кемеңгердің айтқаны бар екен ғой, бір елді құлдыратып, жер бетінен жоқ қып жіберу үшін оған соғыс ашу міндет емес. Білімінің балтасын тамырына балта шапсаң, өзі 10-15 жылдан кейін. Біз 30 жыл осыған көндік. Көрдік, көре жүріп көндік, күлесіндағы жылайсың, жылайсындағы шыдайсың деген секілді. Бұл бар ғой, Жандарбек. Мен мұны қайта құдай сақтап осы экранға эфирге шығып кеткен айтыстарым ғой. Мысал үшін мен қазір ашынып айтқандығым соншалықты қайсы бір шумақтар санамда тұрған шумақтарда барды мысал үшін. Өскеменде 4 қазақтың баласын шешендер бауыздап кетті. Апшичаның жатақхана босағадан бастап ана коматасы жатқан жерге деген қан. Сол кезде бүкіл Семей көтерілді. Бүкіл Өскемен көтерілді. Соғыс болып кете жатады. Бір түнде. Ана шешендер тұратын ауданды бар, облыс әкімі, сол кезде фамилиясын ұмыттым. Мен енді осы әкімдердің әсіресе әкімдердің аты жөндерін шорқақпын өзім. Көшірем деп шешім қабылдап, бір сөткенің ішінде көшесіңдер деген кезде аналар келіскен ғой. Соны Алматыдан жаңағы Мырзатай Жолдасбеков өзіміздің Жармақан Тұяқбаев сол кезде прокурор тағы да біреулер келіп әкімді жаңағы бұның дұрыс емес деп шешендерді қалдыртып сонда жеме-жем келгенде әгілер жаңа өлгенде қазақ өлдей өлген тірдей өлгенде қазақ қазақты жығып берді табан астына мысалы үшін сен онда қалай айтпайсың мысалы үшін мен сол айтыста сол айтпаңдар деген нәрсені 4 қазақ Өскеменде пышақталды қара жер қыршындарды құшақ қалды. Әкімі облыстың бар шешендік көшіремдіп азаматтық іс атқарды. Алайда Алматыдан келген бұйрық әкімнің ол шешімін тұсақ балды. Апырай, елі үшін атқа мінген ағалар мұнша неге сақталды деп мысалы үшін. Сол секілді айтқан ойлар бар мысалы. Халық бес тұрып, бес отырған жерлер, Қостанай мысалы үшін, Орал сол жаңа, басқа да жерлерде. Бірақ өкінішке қарай айтудай айттық қой, енді істелмей жатыр. Шіркін сол кездегі айтылған нәрсе мен ғана емес. Ерікті айтты, Қонысбайды айтты, Әселхан апаларымды айтты, жылатып та айтты, Сорабектер күлдіріп отырып та жылатты. Білмеймін, біздің өкімет саңырау ма, керең бе, жаңағы көздері көрмейтін соқыр ма мен. Мен халықтың мәселесіне келгенде бұлар әбден жаңағы естімей қалады, көрмей қалады. Мен оларды мен өзіме жауғып қойып отырған жоқ, өзімде болмаса оларға жауғып. Просто халықтың мына жағдайын көргенде осы 3 мәселені айтар едім, ең бірінші қолға алу керек. Екінші, Бегарыс Шойбековке қойған сұрағыңыз, бұның алдында бір тарихи оқиғаны айтасыз. Бір такси шегеді орыс. Дінмұхаммед Ахметұлы Қонаев ауырып жатқан кезде. Елге түсіз болып қалмасын деп отырмын ғой. Дінмұхаммед Ахметұлы Қонаев науқастанып жатқан кезде таксист орыс жігіт хат жазады, Димаш ата, егер сіздің жүрегіңіз сыр берсе, мен жүрегімді беруге дайынмын дейді.
Siz osu surakta bir garsa koyasız. Eğer Nazarbayev... Osulay depti de ben bir canı kıykayanım. Bayanda olam. Ya ya. Bu Konay Batamızın 95 yılında toy. Siz surak koyasız. Nazarbayev'in jüreği sırı verse, senin jüreğinde kol kolasa berilmedim. Dep. O surakta sizge koyum gelip otur. Hazır siz jüreğin beruge dayar bir ulttuğun ziyalısı bar mı? Osu üçün ben basımda kıyar edeyim. Birlikte oturgan mı? Jalpa. Қоғамда қазақ зиялылар қауымы болсын, саясаткер болсын, осы азамат үшін мен көзі тірі адамдардың ішінен бір-екеуін атай аласыз ба? Көрдің бе, көзі тірі адам болғанда мысалы мен өзім сыйлайтын жазушыларым бар, ақындарым бар, иә, мысалы саясаткерлерім бар. Бірақ ел тағдыры қолында тұрған адам бар ма? Мен ел тағдыры деп тұрмын ғой, елдің тағдыры. Жақсы, ел тағдыры қолында тұрған адамдардың ішінде сіз жүрегіңізді беруге даяр адам бар ма? Мысалы үшін, егер ондай атты кім болса дегенім ғой, ондай атты кім болса Елге жан ашитын азаматтар жоқ емес бар. Бірақ солардың бірі, бірегей демек қойын, бірі, мысалы үшін Ғалымжан Жақиян. Өйткені мен қалайда Ғалымжанға қараймын да, Ғалымжан мен оның Семей облысында көп таныс бола қойғам жоқ. Ол әсіресе Павлодар облысында 90-90 жылдардың 98-99 жылдарыма әкім болып келген кезде қалай жұмыс істегенін көрдім. Халықпен қалай әрден ойлайтындығын көрдім. Қазірде мысалы үшін анда-санда бір айтқан сөзін тыңдасам, мен сол үшін мысалы үшін жүрегімді бер, осы ертең мына халықты көктетеді дейтін болса, мен берер едім. Мысалы үшін менің жасым жетті болдым деп отырғам жоқ. Әрине, иә. Бұл өтірік бір әлгі бір патриоттықтан айтылып отырған нәрсе емес. Мен сол кезде кімге бұл жерде көрдің бе? Бұл жерде мынау қай 12 жыл қайтыс па? Бұл 2011-ау дейді маған. Сол кезде мен бір жағынан ананы келтіріп тұрып кімнің Бегарс. Бегарстың саяси, не болмаса азаматтық позициясы қандай екенін білгім келген. Бегарс бірдеме деп бірдеме айтты да мені қой бол өзі ұққан жоқ қой деймін айтқан вот соны сен бір шақырсаң сұра содан хабарыңа Бегарс ағамыз осы айтыс страйк бағдарламасында қол тимей жүр не екенін білмеймін бұған дейін сұхбаттарды көріп шошып қалған ба енді ол кісі адам мынау нәрсеге шоша қоймайтын еді Бегарс ағамызды комментарийге жаза кетіңіздерші шенеунік болып кетті ғой ол кісіға шенеунік болғаннан кейін айтып тұрмын ғой жегіп тастайды тапсырма беріпсіз содан кейін айтады енді барамын десең барып келейік бірақ тапсырманы уақытында тапсырмасаң жұмыспасты болып кетеді Бегарс ағамыздың жанкүйерлері көп сондықтан ағамызды айтыс страйкта күтеміз алла қаласа Бегарсты да өзім қатты бағалаймын серік аға шығармашылыққа қайтадан ойысайық саяси сұрақтар әлі де бола жатар енді айтыс болғаннан кейін міндетті түрде саяси тақырыптар көтеріледі бұл айтыс страйк өзі саяси бағдарлама емес негізі шығармашылықтың дәріптелетін жері бірақ та енді айтыста саяси әңгіме көтерілгеннен кейін оның үстіне сіздің айтысыңызды көп көтерілгеннен кейін осындай тақырыптар қойысып кетіп жатырмыз ғой менің өзімнің білгім келетін бір айтыс бар аға сол оқиға қалай болды не болды дейтін мен оны ол айтысты мен 2001 жыл 28 желтоқсан мен оны радиода тыңдадым аға өйткені хабар 2 деген канал болатын хабар 2 неге екенін білмеймін сол кезде талдықорған бір тоқырап жатқан тоқыраудан енді шығып жатқан кезде хабар 2 бізде болмайтын радиодан бүйтіп тыңдағанбыз бір сөз естіледі бір сөз естілмейді бұл жекпе жек айтыс алматыда болған жекпе жек айтыс сіз осы Бегарс Шойбекпен айтысасыз финалда Оразалы Досбосынмен айтысасыз айтыстың соңы быт-шыт қазылар мен халықтың арасындағы баклажка лақтыру қалихан ысқақ ағамыз сахнаға шығып ұрысып тастайды әлі есімде бір саптаяқ қымыздың екі саптаяқ желігі бар айтысты көрген халық жынданып кетеді деп ұрысып тастаған қалихан ағамыз бар осы айтысқа не нәрсе дау дамай тудырды неге сондай соғыс болып кетті білмеймін енді мысалы үшін мен сөзден жеңіліп ұтылып қалсам менен жасы кіші кеше ғана шыққан ақын болса да мен мысалы үшін айтуға ұялмаймын да сен мені жеңдің мен сені жеңдім мен сені жеңілдім деп мен өзі айтысқа әр айтысқа шыққан сайын бір жылдар санап та жүрген бір 350 деп жүріп айтысқа қанша артынан өзі ұмытып қалдым да қашан қандай айтысқа шықсам да ана алла маған жүлде бере көр демеймін алла маған сөзімнен жаңылдырмай елдің алдында абыройсыздықтан сақтай көр бір шумақ өлең айтсам да абыройлы шумақ айтуға аузыма сөз сала қой деп сөйтіп сиынып шығамын оразалының енді кім білсін бізде мынандай да бар айтыста жастарды қолдап кетеді кейде үлкендердің
Sonra ki ben cana özün aydı olsun koy. Tisip söylüyordum. Tisip söylüyor. Cana da adam da aydısıka şakırı. O aylama teslim edip kaldı mı? Cevapsız kalıp kaldı. O teslim. Aydısın amalı. Kürüstürdüm sonra ayağımı verip. Yeah. Ayakta kırı bir gün doluyordu. Karşı pırıyorum cesaydı. Söyleyiz mi? Yeah. Boksta da götürüp açılgan bu. Aşılgan bolatta olmun ajakta sokkan kезде mana kontrprem. Ya ana nemenin jağı kelip jakkan jüdürktün basın aylandırıp jürüp mana jakkan soğatın sekildi. Aytısta da onday ayla täsildär bar. Sodan keyin aytısta ona şabul deymiz qoy. Ya. Önemi şabul dep oturgan adam jek görünüşte bolup qalat xalqqa. Bir izdenip oturgan adam sekildi. Biraq menin maqsadım jağı aytış çıqaru qoy. Olun demey qoysa, men demey qoysam. Sonra ki, Orazalı ikimiz birinciden Orazalı jas akın. Menin mağan karaganda bizden köp keyin çıktı koy. Yeah. Birinciden. Ekinciden Almaty, Almaty oblısı endi jersildik dep aytsak bolat. Bu jerde jersildikke de salınıp ketet bizdin kazak. Onun ruşuldukka da salınıp ketet, jüzgö de bölünüp ketet. Biz özü kızık kalıkpız biz bar koy. Hazır birlikte aytıp turamız da jaa bu başka bir demege etse kak bölünümüz koy birinci topka. Ол да бар жершілдік. Үшіншіден жаңа айтып отырмын ғой. Жас деп қолдап кетуі мүмкін. Ха, үшіншіден ол бүй деді ғой. Ойбай Германияда біздікі. Иә. Ойбай Ташкентте біздікі. Мәскеуде маңғой, ой, сондай көлгірсудің не керегі бар? Ол сен қал мен айтпа сен визасыз кіре алмайсың қазір сен ол елдерге. Моңғолияда біздің жер, қазақ малын баққан жер, Астраханда біздің жер, Абылай атам шапқан жер, Орынборда біздің жер, Шоқан атам басқан жер, Ташкентте біздің жер, Жалаңтөс Бахадыр менен Төле би бабам жатқан жер. Сен мың жерден жаңағы мен атамыздың кезінде мүмкін атының тұяғы барған шығар. Оның өзінде Шыңғыс ханның, егер Шыңғыс хан біздің атамыз екені рас болатын болса. Дәл қазақ осы жер жаулап алып осы маңайында тыныштық бермей жауға шапқан жоқ. Өзі мен білетін тарихта қазақ өзінің жеріне ие болып отыр. Оның өзін жартысын Ресей бөліп әкетті. Пайдаланып жартысын Қытай әкетті. Алтайды 4-ке бөліп тастады. Соның 5% бізде екен қазір мысалы үшін. Ал енді Оразалы айтады, осындай да осындай, ана жерде біздікі, мына жерде біздікі, ей же Рахымжан Қошқарбаев, ол жерге грузин де барды, соғысы кім бар, өзбек те барды мысалы үшін. Шындықпен қарау керек қой өмірге, бет албақты жаңағы. Оразалының бұл сөзі орынсыз дейсіз ба? Орынсыз әрине. Оразалы мықты кім болса да орынсыз, мен мысалы үшін байқамай айтпасам да. Yeah. Енді ол барды екен деп бәрін біздің жердей берген, кім берген отыр жерін саған? Мысалы үшін ұлт арақтай жерін бермейді, сондықтан кішкене шындыққа сүйеніп сөйлеу керек. Мен ойлаймын соны соған соны ескерді де жаңағы жүрейлер мүмкін ескерген шығар. Мен де ол шығып алып мен білмеймін бакалашка лақтырды сол айтысты өзіміз жүрдік, біраз даудамай болды. Ол даудамай ол болатын, бұрын да болатын. Әзімбекті де бір жылы мысалы үшін шығармай қойып екінші финал екінші айналымға ел шулап алып шыққан. Мен де талай рет осы халықтың шуының арқасында бас бәйге алған кездерім болған. Өйткені жюриде әртүрлі адамдар отырады. Біреу арт тартады, біреу бері тартады, біреу кері тартады. Айтсаң кейін жаңағы Қонысбай ағамыз бен гримерде жолыққан сияқты Оразалы Досбосовпен жолықтыңыз ба? Оның ол кезде көңіл күйі қандай еді? Оразалымен жолықтық әрине. Ол жерден бәрі шешініп киінетін жеріміз бір ғой. Ол жерде ешқандай мындай секен неге ана бәйгені сізге беріп жіберді анама деген секілді әңгіме айтқан жоқ. Ондай әңгімені мен Оразалыдан естіп көргем жоқ. Маған болсын басқа біреуге болсын. Құтты болсын аға бәйгеңіз деді берілді. Ондай қап деген кездер бар ғой Жандарбек. Менің де басымда талай өткен. Жеңіп тұрып жеңіліп қайтқан ішім сыртым күліп ішім жылап жаңағы қаншама жаңағы айтқан сөздерің мынау жаңағы айтып отырған мынау қайта эфирге ілініп қалғандары ғой. Иә. Эфирден қиылып қалғандары қанша мысалы үшін. Ал енді 90-91 жылдар біз тәуелсіздік алғаннан кейін дүрк өтіп қазақ даласында той басталды. Абылай ханның 280 жылдығы, Бөгенбайдың 300 жылдығы, пәленшенің, түгіленшенің, жағыбайдың жа сондай айтыстар облыстарда өтіп атты ғой. Жаз бойы 90-91 жылда бір айтыстан шығып бір айтысқа барсың. Сол жердегі айтыстар қырғын еді. Одан кейінгі бір мықты айтысты айтайын.
Kazi Jasekenov degen azamat boldu. Kızılordanın azamatı. Sol Aktöbe oblısında medeniyetti baskarıp durdu. Sol aytış sasadı. Katarından bir 10 çaktı, 10 demeyek koyun, bir 7-8 yıl aytış sasadı. 7-8 yıl aytış sasadı. Alğaşkı aytışlarına bar almadım, meni estidim. Oymay keremek, ana ülken, jazdık stadion. Sonunda 5000 adam siyatın, jabık stadion, sol Aktöbe'de, Aktöbe'de gana boptu koy, so güzde. Bizdin jağı, Kazakistan boyunca. 5000 adam otadı. Keşkı sağatı 5'te aytış bastaladı. Мына жерге жартылай кигиз үй сахна кып тигилет. Мына бурунда тренерлер отуратын, жагы запаста оюнчулар отуратын жерге жүрүп отурат. Халык мына жерде ар жагында стадиондун аркы жак далада дейсиз. Даласы ар жак шетинде эки кигиз үй тигилет. Бирөөндө кыздар кийинип чечинет, бир жагында улдар кийинип чечинип чай пайдаланышат. Содан басталат айтыс. 5 күн айтыс жасайт. 5 gün açısa, 5 saatte bitirse alınız açısa. Ancak da kimden kim ekeni, kimden tanısı kanday, kimden oy örüsü kanday, ayağı alısı kanday, bəyərin anıqta, bu sarıpta kevreldir, özlerine özler şıkmaya kalmıştır açısa. O sol açısalar yazılmaya kaldı. Sonunda biz misal üçün, talay nersen, men ganemiz, ayttık koy, talay nersen, ayttık, ayttık, bırak. Altın koruda saktalganı var, saktalmağanı var deyse o. Jalpı sol, bu 2001-2090, 1,5 saat açısınızlar ağa ya? Sülmeyim, bir jarım iki saat kajuğa açısınızdır. Germaniyada bizden jerde, jalpı, baska şumaklarına pikiriniz kanday sol aytıs barısında aytılgan? Baska şumak bolganda... Jañağı söz orunsuz. Mına jerine men, vizasız, sen ol memleketlere kira almaysın dep wäjeytim dep jatsız goy. Bir jarım saat boyu baska kanday şumaktar özünüzün bergen jawaptarınız nemese onun aytkan şumaktarına söz orunsuz bolup belkim sodan keyin onun opayı tömen bolgan çıkar deyip. Jo, oğan baga bergen birinciden men emesmin go janım. Birinciden men emes. Jo, özüniz iştey. Men mana jerde basın üstün deyip. Özüm iştey. Men Orazalığa jalpı beretin bagam jogarı baga. Bırak Orazalının bul özüagı şurtpal uykas pen aytatın akın go. Şurtpal uykas pen aytatta baş жагындагы uykasını men ayar жагында uykasını arasıp kalasın keyde. O Orazalda gana emes ol. O şurtpal uykas pen aytatındardın köbünde bar narse. Sonuktan kebir orağıtıp ketetin aytkan narseden autkıp ketetin kezlerin talay bolgan. Bir osunda bir tağı da bir neşe akın bir, 4 akın ba 5 akın kapı kalganlar dep aysız boldu tağı da. Kapıda ketkenler mi kapıda, kapıda ketkenler dep biz de alında ötpey kaldık da sosun men bar tağı da bir 3-4 akında kapıda ketken, kapıda kalgan akında kapıda ketken dedim mi çıkardı. Onu Orazalığa tüsürdüm yani. Sosun men aittim osulay öltürüp Bekejan Tölegen'in atını algan. Bekejan'ın atını algan. Osunda özünde Mahambet'in basını algan. Осында өзіне қапыда кеткен ерлер. Біз де мысалы үшін қапыда кеттік. Осында өзіне қапыда кеткен елдің ұрпағымыз деп аяқтадым. Қапыда кет. Оразжан, мына бізді айтып жатыр. Кезінде ақындар деп қапы қалған. Осы бір суық сөзді ой жіберсең, тарихы тұратындай сатыларда. Мысалы, Бекежанда, қапылыста өлтіріп Төлегеннің атын алған әгигагой әгигигай әгигагой ол Бекежан Төлегеннің атын алған болған жоқ алда шіркін асыл арман жасым кіші деген мен Төлегенмін ағамыз Бекежандай жатып алған сөзіңнің мәнісіне түсінбедім. Отырсыз ба дәл бүгін? Еткенің ұрпағымыз сен осыны жағы. Мен онда Оразалдан не күттім? Мен Оразалды арғай дамытып кешегі аштықты айтатын шығар. Кешегі репрессияны айтатын шығар. Кешегі жазықсыздан жазықсыз барып 45 жыл төгілген қазақтың қанын қазақ қана емес, басқа 15 мемлекеттің. Соны айтатын шығар, терең ой күткен. Ол басқа бір деп айтып, былай айтқанда өзінің өресін көрсетті. Ол ақындығы, ақындық деген бір басқа. Жандарбек өре деген бар. Ада, мысалы мен осы жерде толып отырған шығар, Оразалының жаңағы әріптестері, жерлестері басын етінді.
Şulasa şulay versin, bakan beraber men özümün pikirimde aytıp oturum. Onun akındığı var, ağız edebiyetine alınan. Bırak, ädil nersen ädil deb aytu kerek. Sonuçtan orada jatkan jer jarık bolsun, men onun özümün ini ağa deb silap turatın jarıktak. Men misal üçin osu waqtka deyimine men aytısqa çıkkanma, jaña Kuday berilmen tanısıp çıkkanma 80 birinci aytısqa nawruzga 89'da geldim. 89'da gelgende 35 yıl boptu men aytısqa gelgenime. 88 yıldan bastap aytısın dedim go. 35 yılda men osu jerde Kazakstan'nın kança akını men aytıstım, kança akını men demdes tuzdas boldum. Aytıspasam da birge jürdük. Men birewine jañağı sawsağım şoşaytıp sen İttin balası, ya olmasa oğumbağın deyken söz aytıp körgüm joktum. Aytpayım da. Eğer sebepker bolatın bolsa, ol oğun özü kınalı bolatın bolsa. Men aytpak tügül, orta jüyürüm mümkün. Bırak, bizdiñ akındarın arasında bir kalıptaskan bir, öz bir dastur bar. Ülkendi silau. Kişige kürmet, degen sekilde, zet degen sekilde. Sonuqtan... Tüsündüm ağa. Sonday jağday. Osı jekpe-jek turalı sorağım kelgen. Kelesi sorağım ağa, kortun suraktar dep kabıldanız. Biyıl 60 yıldığınız toylandı, bir neşe jır jınaqtarın şıqtı, kuttu olsun ağa. 50 yıldığınızı toylanatın sattı, oqiga oralayık şağa. Ol da menin esimde. Jasalash gazetinde bir kas kayıp durgan bir süretinizde... Birinci betinde. Birinci betinde, körgenmin, köl deyip... Piyardın kıyı olasın. 50 yıldığınızı toylatayın deyip jatsızlar, Jasalash gazetinde nazar oyupka bürk etkizip datınızı jazdınız, 50 yıldık toylanbay kaldı mı? Toylanbay kaldı kanışını, ol jumustan şağarajızda da. Кадимга марқум боп кетти го Бердибек Сапарбаев сол кездеги идеология жөнүндө. Ол кезде Павлодарда жүрсүз. Павлодар жок. Өскөмөндөсүбү? Кай 2000 сен кайсын айтып отсун? Жаңага жасалашка дат жазатын. Ол 2013 го энди мен. А, дүрүс. Мен Павлодардан көчүп баргалы уже. Ия, ия, дүрүс. 20 жыл болуп калды. Дүрүс айтасыз. Содан 2000 ол 2013'тун февраль 5 күнү чыкты. Бирок бул өлөң содан 1 жыл мурун жаң өзөн окуйгасынан кийин жазылган. Сен энди өзүң журналисттин жумушун билесиң го. Бул журналисттин бир не бир басталып тастаган өлөң, басталып тастаган макала, кат келген кат өзүнүн бирдемең бит жатат да калып кое береди. Бирок сол оюмда жүрдү. Энди өнөмө шашын жаң өзөндө ойлоп жүрүм десем өтүрүк болор, бирок ойлоп кеткенде желден көргөн кезде жүрөгүң ауырат арине. Содан Neden eken bilmeyim, 2000 saydan tırptı mı deyim oca. Mümkün bırak sonu ayt kızıp duranışlar çıkartırıp. Sol yazgan datım. Jasalashka berdiniz. Şıga geldi ayak astan. Karadım da tın gözüp, karaspen karap, birer yerini özgörtüp, çöndüytün, çöndüp, öndüytün, öndüytün de jağa. Eşkim gitmeyi Jasalashka berdiniz. Yok, Jasalashka eşkim aytkan yok jağa. Men birinci Azattık Radyosu'na. Bereyin demem, olar aytı bizde tek kana. Видео мен радио нұсқа ғана айтылады. Сондықтан онда біз бере алмаймыз. Егер оқылған немесе болса берейік деген секілді. Соңын өзім жасалашта алып тұратынмын. Сосын жігіттер, қасымдағы жігіттер айтты. Бір жақсы-жақсы ақын, жас ақындар бар болатын. Ағам анау бір оқып бердім солар бір жиіп ап әк жерде. Ағам мынаны беру керек қой деп. Evet, ben de bilmeyim ben de, kayda veriyoruz. Azattık kızman da veriyoruz. Jasalashka berik de. Ev özlerim bildir, jari, bersek berik. Akılda tutsam, berbek, Jasalashka, sol makala, sol dattı kütü odurganday. Eki günün güyüm be, sart etkizip, Nazarbayev'tin potasının bir jağına bitip, tömen ara oylanıp oturgan. Menin jağı bitip, kaskayıp oturgan potamda, ana dat, sonunda jağı, en sonunda aytıladı o, jağı. Bağalay bilgen adamga bir yukas ben geledi o, jağı. Otup jatsan, saylauda, Anталаган душпанга сынбасын дедик сагыңыз. Багалай билген адамга акарда шакар күйгөшүп демалып жатар шагыңыз. Кемел бир чечим кабылдап, каргысын эмес халыктын алгысын эртең алыңыз. 100 жүгүттүн ичинен жүзүнө да карамай, рууна да карамай, өткүрлүгү алмастай өкүнү берден калмастай из басар таңдап алыңыз. Байкалмай калар тек сонда бүгүнкү мүшкүл халыңыз, шайкалмай калар тек сонда. Tanrı'nın bergen tartuu altından kuygan tağınız dep. Sodan Jasalashka çıktı. Çıktı. Odan keyin Berdibek Sapar. Birinci qoğurau kimden geldi? Birinci qoğurau Akimge geledi. Akim Mädeniyet Baskarması arkalı izdetken çıkar endi. Jok, jok. Birinci qoğurau menin bastığım çakırdı. Gazette. Gazettegi bastığı. Yeah. Keşke jakın hocam.
Маған жасалас 2 күн, кейде 1 күн кешігіп береді. Аха. Сіз әлі шыққанын білмейсіз? Шыққанын білмеймін. Аха. 5 күні жасалас шығатын күн вторник қой деймін, өтірік айтпасам. Содан кейін түске дейін жұмыс істеп кетіп қалдым. Түстен кейін келсем, қазір пенсияда бір Әлімжан деген ағам бар болатын. Ол ертерек кеп қойыпты мен. Мен бір деме кешігіп қалдым. Сеге мәссаған секе деп сүйдеді компьютер. Не болып қалды? Жасалашқа датың шығып деді. Қане қане деп жүгіріп, жасалаш немеден көргенде тіпті керемет қой ана. Иә, иә. Компьютерден көргенде. Бір қуандым. Әгі бір қызарып, бір бозардым деген секілді. Енді соғанша түйтіксіз емессің ғой. Содан жаңа ағаңызбен компьютерден көрдіңіз. Содан қандай шу басталды Өскеменде? Содан кейін енді бүкіл республика шулап жатыр ғой. Маған дем берді. Басы жаңағы Қостанайдан бастап бір бывший генерал отставкада. Генерал Алматыдан, Астанадан звонок түртсе бастады. Шымкенттен Әселхан апайым звондады. Бірақ бәрінің айтатыны мынаны соңғы қайтер екен. Байқа. Соңғы қайта абай бол, енді анау бол, Көкшетаудан звондап. Мен әгіз звонок деп түскенде бір жағынан қуансам, қуанасың ғой енді. Бір жағынан қорқа бастадым. Қорқа бастағанда енді қалай десем енді мысалы үшін айтып тұрып өлтірсе бар ғой. Аға. Иә, иә. Мұқағали айтпақшы, айтып өлген ақынның арманы жоқ. Сен міне, сен Құсанбаев деген мына халық үшін осындай шырылдап жүр, сол үшін бұны атамыз десе, мен оған барып өзім кеудемді ашып тұрар едім де. Мысалы үшін. Үйтпейді ғой бұлар өлтіргенде. Сен аяқ астынан машина соғып кетеді. Иә. Емесе тағы да жаңағы бір бұзақылар сабап кетеді, өліп қапты содан. Емес тағы да сол секілді қып бишара қып жүреді өлімінің өзін. Емес ашты. 50 жылдық болмайтын болды. 50 жылдық Алла ақ бір жұмыстан шығаратын болып, разобраться жаңағы деп Бердібек Сапарбаев өзінің бірінші замына жазып берді жаңағы резолюция қойып берді. Мына Серік Құсанбаевтың жасалашқа шыққан жаңағы материалын разобраться и наказать деп. Содан басшым шақырып алып жұмыстан шығады. Одан түрлі-түрлі жұмыстан шығармай ара сол жерде жүрген замы бар болатын бұрын. Араша түсті. Араша түсті. Секең айтып отырғанында ешқандай немене жоқ бұл жерде. Сен жеп қойдың, ішіп қойдың деп жатқан жоқ. Тікелей жаңағы бала шағасына тиісіп отырған жоқ. Көзің қылый, мұрның құшықтап отырған жоқ. Айтылған Әселхан айтқан сол кезде Әселхан апайым. Мына менің ұғымымда мынау деді екі қазақтың баласы інісі жанашырлықпен ағасына айтқан назы. Мен осылай түсіндім Серікжан. Бірақ бұны бұлар бұрмалап алады дегенде абай бол, абай бол құлыным деп кеткен. Сондықтан бұны түрлі-түрлі жаңағы немелер болды. Содан артынан бұны біреулер ал газетке шыққан кезі бар. Одан кейін біраз уақыт өткеннен кейін бұны кәдімгідей студияда жазғызыпты аудио записін. Сіз білмейсіз оны? Мен білмеймін. Сақ етіп бір күні WhatsApp-ыма түсті. Енді басылып бара жатырмын мысалы. Оны қудалау, телефон тыңдау, гаражымның маңайында бір белгісіз бір машиналар мүмкін қорыққан қосып көрінген шығар. Бірақ білмеймін, осы көбейіп кетті сондай нәрсе. Бұл қысым қанша уақытқа созылды аға? Мен айтайын. Мен осы жерде бір шындықты айтайын. Иә. О, ең басты шындық. Екіде естідім дедім ғой, ең бірінші звонок. Екіде естідің дедің ғой? Иә. Үштің кезінде шыр етіп звонок түсті Астананың кодымен. Осы Астана 17 метр бір деме ғой? Иә, иә. Қалада 18 білемін. Иә, иә, 700-700. Иә. 8 800 бір деме болатын. Звондады қалалық телефоннан. Сөйтсем Иманғали Тасмағымбеттің кеңесшісі аты кім еді? Жидан басталатын. Ұмытып қаппын. Жүрсін емес кім еді аты? Сол жігіт екен. Ол кісімен мен алдында 12-ші жылы Қонаевтың айтысында жаңағы айтып отырған жолыққанбыз. Иманғали ағамыздың қабылдауында болғанбыз. Өзің де болдың ғой сонда. Сол кезде телефонды жазып алған. Өзімде телефонды жазып берген. Сағат 3-те звондап тұр сол кісі. Сол кісі. Мен 2-ден 10-15 минут кеткенде жасалашы шығып енді ғана тарап жатыр ғой. Сол күні таңертең шықты. Звондады, "Сеге қалыңыз қалай?" деп. "Құдайға шүкір, жақсы."
тынчтык ба деди. Тынчтык деп мен де. Азырча. А, азырча тынч дейсиз. Билмеймин го, мен арга өдөк бөтөтүн билмейтин. Тынчтык дедим. Жакса тынчтык болсун. Кабырласасыз го. Ол энди артык сөйлөмөйдү го. Иә, иә. Астанага келсеңиз, дем болоо. Миндет түрдө кабырласыңыз. Байланыштырабыз. Андагы жакта да энди бир дей болуп жатат. Энди тынчтык болмаса деп ол айткан жок, ишкенде кауп катер төндүрүп. Я кабарласып турасыз го, телефонду билесиз деди. Кое салдым. Сол кезде бар дың ете калды ойма. Бекер звондаган жок. Ол энди жагы ким Жүнүсбек, Жүнүсбек деген жигит. Ол энди ол Иманғалидин көмөкчүсү. Ягъни Иманғали ол газетти колуна алды го. Анан билчи деген чыгар, анан жынды жазып койдун ол жагы бир деме көрүнүп калмасын жанашырлыгыма деп уктум. Содан кийин Кудаладык, кудалаганда жаңы секирдин нерселер телефондун бар тыңдоо, психологиялык кысым жан-жагын. Андан мындан звондок жаңы осындай деген секилди бир башка бир сурактар коёт да жаңы. Ана бир жерде жаңы осындай оппозиционерлердин жыйыны болду, оппозицияда жүргөн адамдардын жаңы. Азыр өкмөткө каршы сол жыйында сиз болдуңуз ба деген секилди жаңы сол секилди. Сонтан бир 2-3 айдай Эки шайга созулду. Содан кийин бир күнү Жүнүсбекке өзүмүз звондадым. Ана телефонуна звондап элем, калалык телефон жазып койгом го. Ол жооп бермеди. Айттым жүкө осылай. Кысым болуп жатыр дедиңиз ба? Ие, осылай. Аяк алып жүргүсүз болуп калдык дедим да жанагы. Жакшы деди, көп сөз иштеңе айткан жок, жакшы деди. Содан кийин сап тыйылды го. Содан кийин сап тыйылды. Мен өтүрүп айтсам түн жамылып отурум. Бул энди Иманғали бирөөлөр ак көк дейип жатыр го мисалы. Иманғали агамдын бир инисине деген бир камкорлугу чыгар, көмөгү чыгар деп ойлойм да. Акпал этүү ыктымал дейсиз го. Ия, акпал этүү ыктымал, бирок мага эч ким айткан жок, осылай деген. Мен түшүнөт болжамым. Мене құрметті ағайын, көрдіңіздер ме? Айтыскер ақындар сахнаға шығып, 20 минут отырып, мәшін алады дейді. Өмірлері қандай қилы кезеңнен тұратын біздің аға буындар қоғамның барлық елеулі саяси оқиғаларында белсенді атсалысып, осы халықтың мұқтажын, бұқараның мұқтажын билікке жеткіземіз деп, өздерінің жұмысы бар, шығармашылығы бар, уақыты бар, бала-шағасы бар, барлығын енді құрман етпесе де, сол алтын уақыттың барлығын тәрк етіп, осындай қилы кезеңдерден өтіп келген ағаларымыз бүгін қонақта. Керемет аға, біраз тарихи оқиғаларды, әдебиеттің төңірегіндегі, саясаттың төңірегіндегі біраз оқиғаларды өз аузыңыздан естідік. Біздің де мақсатымыз осы болған. Енді қазір өзі Жүрсін ағаның денсаулығы сыр бергеннен бастап, айтыстың ендігі тағдыры не болады деген сұрақ өзі бір ақындардың арасында емес, жалпы қоғамның арасында көтеріліп кетті ғой. Назарбаев деген кім президент болады деген сияқты. Ринат Зайт бауырымыз да айтысты басқарып жүр. Аманжол Әлтаев ағамыз соңғы айтыстарды жүргізіп жүр. Батыста Бауыржан Халиолла ағамыз бар деген сияқты. Жалпы ендігі айтыстың тағдыры сіздің ойыңызша қалай болады? Біріншіден айтыс ешкімнің жеке меншігі емес. Ол Жүрсін ағаныкі де емес, менікі де емес, Аманжолдікі де емес, сенікі де емес. Айтыс ол ұлттық өнеріміз. Бізде қаншама өнеріміз болса, ұлттық өнеріміз. Соның ішіндегі өнердің ең төресі айтыс. Біз мынандай алауыздықпен ертең осы айтысты құртамыз. Жүрсін аға 40 жыл өз айтқандай сайтамен де тіл табысып жүріп, елден алғыс алудың орнына қарғыс алып жүріп, ақыр аяғы міне денсаулығына деген құрбан қып, ана өзінің жазып жүрген жазба поэзиясын бәрін құрбандыққа шалып тұрып, осы айтысты 40 жыл бір тудың астында ұстап келді. Енді кеп осы бір мына желіде отырып алып неше түрлі құйрықты сұрақтар қойып халықты жаңағы ырың жырың қылатын осындайлардан шығады елдің бірлігін кетіретіндер. Ойбай Жүрсін кетсе қайтеді, анауда ой Жүрсін кетсе айтыс ертең тіпті Жүрсін қазір қолда жүргенде де біз алауыз болатын болсақ айтысты құртамыз мысалы. Бірлік керек. Суретшілер одағы бар. Суретшілерге қатысты мәселенің бәрі солар шешіледі өзара ақылдасып. Композиторлар одағы, жазушылар одағы бар. Осы одақтардан бір ерекшелігі біздің одақтың
Bunların bari Kazakistan yazarları da, Kazakistan jurnalistleri de olsa bizim odak akın jırsılarının, aytıskerlerinin halkaralık odağı deyiptir. Sonduktan aga neme düşe daga aydağanı beş eşke sıkırgı jer jarat degen sekilde biz osu halkaralık odak degen aytıskere akınlar men jırsılardın osuğan atımızga zatımız say bol kerek. Endigi jerde batısqa tartıp оңтүстікке тартып, шығыс былай тартып, солтүстік теріс қарап ондай болмайды. Бір әй дейтін әже, қой дейтін қожа болу керек. Мен айтпаймын, енді ел жердегі айтыстардың бәрі тек қана осы одақтың ұйғарымы мен одақтың рұқсаты мен шешілсін деген секілді ол енді негізгі айтыстар ғана дейсіз. Негізгі айтыста сол үшін ол одақтың әр облыста филиалы бар. Иә. Жалпы айтыстың өзі қаншама демеушілердің демеуі мен солардың септігін тигізуімен осы уақытқа дейін сахнада бой көрсетіп келді. Кейін мемлекет тарапынан қолына алды айтыс тұрмақ. Қазір осы бағдарламалардың өзі арнайы өнер жанашырларының демеушілердің қамқорлығымен елге шығады. Біздің осы ертең Батыс Қазақстанға жол жүріп баратсыз ғой. Біздің осы айтыс страйктың үнемі бір демеушісі бар аға, осы Батыс Қазақстан өңірінің азаматы, Ақжайық ауданының азаматтары, қазақтың осы шарба қожалығын қолына ұстаған, қазақтың қара өлеңін жақсы көретін Мадияр Құрманғалиев деген ағамыз бар. Осы үлкен сіздердің буындағы айтыскер ақындардың барлығын өте жақсы көреді. Ертең батыстағы айтысқа өзі қонақ болып барып қалатын шығар. Бүгінгі бағдарламаның шығуына, бұған дейінгі бағдарламаның шығуына сол кісінің септігі зор. Ағамызға Алла разы болсын дейміз. Осындай атымтай демеушілердің қамқорлығымен ұлттық өнеріміз, ұлттық өнерге байланысты бағдарламалар да әлеуметтік желіден тарап жатыр. Бүгін келіп аға арнайы уақытыңызды бөліп ертең үлкен сапардың алдында естеліктеріңізбен бөліскеніңізге алғыс білдіремін. Үлкен рахмет. Енді жаңа Агигагай деген мақамның шығу тарихын айттыңыз. Мен арнайы бүгін студияға домбыра алдырып қойдым. Біз бұған дейін Шорабек ағамыздың мақамы да легендарный мақам еді ғой. Сол кісіге де қолға салғанмын. Енді айтыстағы үзінділеріңізді айтып бересіз ба? Өзіңіздің еркіңізде маған ана мақамды өзіңіздің қасыңызда отырып естісем болды. Домбыраны алдырайық. Айтыс страйкта Серік Құсанбаев ағамыз, әйгілі солақай ақын, өзінің айтысқа қосқан жаңалығы Агигагай мақамымен бүгін жырдан шашу шашатын болады. Қабыл алыңыздар. Мынау бір енді ескертіп қояйын, мына домбыра оң қолдың домбырасы ғой. Бұл өзі домбыра киелі, қасиетті аспап болғаннан кейін мен өзім сөйтіп ойлаймын. Оң жақтағы домбыраны сол жаққа бұрасаң біразға дейін солай болады өз құлағы кемейді. Сол жақтағы домбыраны мен кейде біреулер сұрайды, бермеуге ұят. Берем, о, біразға дейін көнбейді мынау. Сондықтан ақырындарды қосып, кішкене ақырындап айтып қояйын. Амалым ғой. Ойда. Біраз болды бір тұтқалы, келеміз ұтылып та ұтып тағы. Жандарбек екеумізге баға берер, бір сәлем ағайынға YouTube-тағы. Агигагай, агигагай, агигагай. Айтар сөздің аялдайын, ел жұртым қашандағы саяңдайын. Агигай әніменен 30 жылдық сіздерге бір жағдайды баяндайын. Агигай, агигай, агигай.
Ulan baha üyüşünnen üytügüge Ketede şındıktaysan süygümünge Bir gezde kankıp gelgen kelim sektin Bulgunda bölmesi var İhtininde Ali Gagay Ali Gagay Ali Gagay Mun aytsan bizdin birlik jaqtırmaydı Birliksiz el basında bak durmaydı Özgü el Özüm degen ul men kızın Eşkaşan kanatlığa kaktırmaydı Özlüktür ketim degen kelimsekke Üytügül üşügünde sattırmaydı Agi gagay, agi gagay, agi gagay Öyde! Osunlu akındarın en kılıp jır Ketsin dep jalpaq elge jaŋgırıp jır Üy bolğan qazağımnın Eki jaşları Otau tükken qazağımnın Pəterden pəter jaldap Qaŋgırıp jır Agi gagay, agi gagay, agi gagay Jandarbek Mağan sebepsiz söz bergen jok Aytsta şaqırıpsın köz görgen dep Jañağı şumaqtardı Aytkanıma 30 jıl bolsa da eştiñe özgörgen jok Agi gagay, agi gagay, agi gagay Ay barakeldi, rahmet aga Dağısınızda esip kuanıp kaldık. YouTube körermenlerimizde sizi görüp kuanıp kaldık deyken oydamız. Keremet, şağırmaşlıktağı, jeke ömürinizdegi jañalıktarımen bölüşkenizge rahmet. Aytıstın ağa buğunu bolup, bizdin köşümüz basıp, aman esen jüre beriniz. Waqt bölgeniñizge rahmet aga. Rahmet özüñizge de. Osındai kabarlarınız köp bola bersin. Ринатты чакырууга болот. Бекарсты чакырууга болот. Бауыржанды чакырууга болот. Олардын айтары бар, акылдары бар. Алла кааласа, міндетті түрде. Бүгінгі бағдарлама туралы пікірлеріңізді комментарийге жаза кетіңіздер, құрметті ағайындар. Алдағы уақытта жаңа Сергей ағамыз айтқан ақындарды Айтстрайктен көретін боласыздар. Кездескенше.